жыл басынан бері облыс орталығында 40-қа жуық дүкен ұрлығы тіркелді негізінен дүкен сөрелерінен киім азық түлік пен алкоголь өнімдері жоғалады тәртіп сақшыларының айтуынша ұрлыққа негізінен наркологиялық есепте тұрған адам барады облыс көлеміндегі статистикаға келетін болсақ жыл басынан 201 дүкен ұрлығы тіркелді он факты бойынша материал сотқа жіберілді қылмыс құрамының болмауына байланысты үш іс тоқтатылды алты факты бойынша жедел іздестіру жұмыстары қалғаны бойынша тергеу әрекеттері жүргізілуде қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 187-ші бабына сәйкес ұсақ түйек құру үшін 80 айлық есепті көрсеткіш 245 мүн тенге көлемінде айып теңге көлемінде айыппұл немесе 80 сағатқа дейінгі мерзімге қоғамдық жұмысқа тарту не болмаса 20 тәулікке дейін қамауға алу қарастырылған